Географиядан тест, жеңіл деңгей. Египет астанасы? Каир. Польшаның астанасы? Варшава. Литваның астанасы? Вильнюс. Орташа деңгей. Норвегия астанасы? Осло. Франция астанасы? Париж. Финляндия астанасы? Хельсинки. Сұрақтардың бәріне жауап берсең, комментарийге кез келген смайлик жазып кет. Қиын деңгей. Япония астанасы? Токио. Жаңа Зеландия астанасы? Веллингтон. Аргентина астанасы? Буэнос Айрес. Егер сен барлық сұраққа жауап берсең, құттықтаймын, сен нағыз данышпансың. Эксперт деңгейі. Канаданың астанасы? Оттава.